Армысыздар, басты ақпараттық арнау жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 6 адамның вирус жұқтырғанын хабарлады. Оның үшеуі Нұр-Сұлтанда, екеуі Қызылордада, біреу Жамбыл облысында тіркелді. Сөйтіп, науқастардың жалпы саны 531-ге жетіп отыр. Сонымен қатар, осы уақытқа дейін 5 адам COVID-19-дан көз жұмды. Ал бүгінге дейін ел бойынша қауіпті індеттен 36 адам жазылып шықты. Оның 17-сі Нұр-Сұлтанда, 19-ы Алматыда. Оралда қала көшелері мен саябақтар зарарсыздандырылып жатыр. Бұл жұмыстарға коммуналдық кәсіпорын жұмысшыларымен қатар төтенше жағдайлар және полиция жасақтары, сондай-ақ санэпидемиолог мамандар да тартылған. 100 шақты пәтер иелерінің кооперативі 800-дей көпқабатты үйдің кіреберісіне дезинфекциялау жасауы тиіс. Тағы 400-дей үйде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығының күшімен зарарсыздандыру жұмыстары жүргізілмек. Оған қоса жаңа адам көп шоғырланатын жерлер аялдамаларда күнделікті дезинфекциялау жұмыстары жүргізілуде. Қоқыс алаңдарын тазалау және соларды дезинфекциялау жұмыстары қосымша жүргізіліп жатыр. Енді аталған жұмыстар күнделікті түрде қала әкімдігінің және бөлімнің бақылауында. Санитарлық өңдеу шаралары Павлодар қаласында да жүргізіледі. Дезинфекциялық жұмыстарды атқаруға Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскерилері атсалыспақ. 200-ден аса сарбаздан құралған химиялық бригадалар жұмыс істейді. Олардың әрқайсысы тиісті құралдармен қамтылған. Ал зарарсыздандыру өнімі, яғни натрий гипохлориді жергілікті кәсіпорындардан алынады. Сала мамандарының айтуынша, дезинфекциялық шаралар облыс орталығының 400-ге жуық көшесінде жүргізіледі. Бұл бағыттағы жұмыстар бір апта бойы атқарылады. Сол себепті жергілікті билік өкілдері тұрғындарға да түскі уақытта көшеге шықпауға кеңес береді. Айта кетейік, бұдан бөлек Павлодарда күнде 30-дан астам балалар және спорт алаңдары өңделеді. Бұл іске 20-ға жуық техника құралымен 40 шақты маман жұмылдырылған. Сонымен қатар облыс орталығындағы 1300-ге жуық көпқабатты үйлердің дәліздерінде санитарлық жұмыстар қолға алынған. Әзірге жартысына жуығы дезинфекцияланды. Город у нас поделен на 6 секторов. Павлодар қаласы 6 секторға бөлінген. Дезинфекциялық жұмыстар кезең-кезеңмен жүргізіледі. Жұмыстарды Хим қалашық шағын ауданынан бастадық. Себебі бұл ауданда 243 көпқабатты үй. Натрий гипохлоритінің тиісті қоры бар. Әр аула, әр көше санитарлық өңдеуден өтеді. Түркістан облысы Ордабасы ауданының тұрғындары бүгінге дейін 90 мыңға жоқ медициналық бетперде тігіп халыққа тегін таратқан. Маска тігушілердің дені жергілікті тұрғындар мен мұғалімдер және кітапханашылар мен волонтер жастар. Сондай-ақ елдегі төтенше жағдайға байланысты аудандағы тігін фабрикаларда жаппай бетперде тігуді қолға алған. Тілшіміз Жандос Жұмабек тарқатады. Бұл Ордабасы ауданы Қажымқан ауылдық округінде орналасқан шағын ғана тігін цехы. Мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істейтін фабрика бұған дейін арнай жұмыс киімдерін тігумен айналысқан. Елдегі төтенше жағдайға байланысты енді мекеме қызметкерлері жаппай маска тігуге кірісті. Халқымыз үшін, халқымыздың денсаулығы үшін біз карантинге қарамастан барлығымыз маска тігіп жатырмыз. Өз басым күніне 350-ге дейін тігемін масканы. Қазіргі таңда тек осы маска тігумен айналысып жатырмыз. Осылай халыққа үлесімізді қосып жатырмыз. Жалпы тігін фабрикасында 25 қыз келіншек жұмыс істейді. Олардың барлығы да мұнда ауыл тұрғындарын жұмыспен қамту бағдарламасымен келген. Қазіргі таңда цех жұмысшылары аудан әкімшілігін тапсырысын орындап жатыр. Жергілікті билік елдегі төтенше жағдайға байланысты фабриканы қажетті материалмен қамтамасыз еткен. Тәулігіне 5000-дай маска өндіріп отырдық. Медициналық спанбокс деген материал бар. Сол материалмен қолымыздан келгенше сол масканы жасап, медициналық талаптарға сай деп осыны өндіріп атқан жайымыз бар. Мына төтенше жағдайға байланысты әкімшіліктің барлық тапсырыстарына тиянақты дайын тұрмыз. Жауаптылардың айтуынша, бүгінгі дейін Ордабасы ауданында 90 мыңнан астам медициналық бетперде тігіліп, халыққа тегін үлестірілген. Оған кәсіпкерлер мен мұғалімдер, кітапханашылар мен еріктілер де атсалысуда. Волонтерлар қорда әлі 40 мың маска бар екенін айтады. Белсенді азаматтардың көмегінің арқасында ауданда бетпердеге деген сұраныс азайған. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашыбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Төтенше жағдай кезінде қызылордалық кәсіпкерлерге онлайн құқықтық кеңес беріледі. Бұл шараға тәжірибелі мамандар, ғалымдар мен заңгерлер тартылады. Бизнес иелерінің өзекті мәселелерін шешу үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті, кәсіпкерлер палатасы мен кәсіпкерлік және туризм басқармасы бірлесіп арнайы жұмыс тобын құрған.
Бұл бастама бизнес пен инвестицияларды қолдау жобасы аясында жүзеге асып отыр. Ал сыбайлас жемқорлыққа сипатындағы құқық бұзушылықтар туралы өтініштер тәулік бойы қол орталықта қабылданады. Айта кетейік, Сыр өңірінде еңбекке қабілетті халықтың 1/3 шағын және орта бизнесте жұмыс істейді. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы бизнес пен инвесторларды сүйемелдеу жобасының аясында 19 инвесторлардың жобалары сүйемелденген болатын тұғын, олардың жалпы құны 500 миллиард теңгенің үстінде болатын болса, бұл шаралардың барлығы өзіміздің мынау интеграцияланған ақпараттық жүйелеріміз арқылы мемлекеттік органдардың интернет ресурстарындағы ақпараттарды мониторинг жасау арқылы іске асыратын боламыз. Жақан жаңалықтармен жалғастырсақ. АКШ-тағы ең үлкен көрме орталығы Дала ауруханасына айналады. Чикаго қаласында орналасқан ғимаратта қазір құрылыс жұмыстары қызу жүріп жатыр. Аурухана 3000 науқасты қабылдауға арналған. Қала билігі алдағы апталарда COVID-19-ды жұқтырғандардың саны артады деп отыр. Айта кетейік, АКШ-та коронавирусқа шалдыққандардың жалпы саны 270 мыңнан асты. Дерттен 7 мыңнан астам науқас қайтыс болды. Ал Чикаго қаласы орналасқан Иллинойс штатында бұл дертке 9 мың жуық адам шалдыққан. Париж ауруханаларының бірі медициналық құрал-жабдық тапшылығымен күресу үшін 3D принтерді пайдалана бастады. Бұл үшін емдеу орталығында 60-тан астам 3D принтер орнатылған. Олар науқастың демалуына қажетті жабдықтар мен бетперде көзілдірік шығаруға қолданылуда. Мамандар мұндай аппарат індетпен күреске қажетті заттарды тез кескіндеп және көп мөлшерде шығаруға мүмкіндік береді дейді. Марсель қаласындағы университеттің бірі де осындай әдіске көшкен. Онда 3D принтер арқылы медициналық қорғану киімдерін дайындау қолға алынған. Берлинде карантин тәртібін бұзғандарға шара қатаңдатылды. Қала сенаты осында шешім шығарды. Мысалы, енді шаһарға келген саяхаттаушыларға пәтерді жалға берген үшін үй иелеріне 10 мың евроға дейін айыппұл салынуы мүмкін. Мейрамхана, дәмхана, фитнес-клуб және кітапханаларға да шетелдіктерді қабылдауға тыйым салынған. Ал аурухана мен қарттар үйіне бармау туралы ережені бұзғандар 2,5 мың евро төлейді. Бірақ қала билігі шаһар саябақтарын жаппауды жөн көрген. Тіпті тұрғындарға серуендеп спортпен айналысуға да рұқсат етілген. Бастысы 5 метрлік арақашықтықты сақтауға жетті. Солтүстік Македония ресми түрде НАТО одағының мүшесі болды. Одақтың бас хатшысы Йенс Столтенберг пен Солтүстік Атлантикалық келісім ұйымына мүше елдердің сыртқы істер министрлері бейнеконференция арқылы Солтүстік Македонияны ресми түрде НАТО-ның 30-шы мемлекет ретінде жария етті. Әлемді жайлаған коронавирустың кесірінен шара онлайн форматта өтті. Естеріңізге салайық, әскери одаққа мүше болып кіру арқылы Македония атауын Солтүстік Македония деп өзгерткен болатын. Бұл Грекияның талабы. Ел атауының өзгеруі референдум арқылы шешілген. We are here to welcome North Macedonia. Солтүстік Македонияны НАТО-ның жаңа мүшесі ретінде қабылдау үшін жиналып отырмыз. Одақтың штаб-пәтерінде осы елдің туы көтерілді. Бұдан былай НАТО ғимаратында бірлігіміз бен ынтымағымыздың символы ретінде 30 елдің туы тұрады. Бұл Солтүстік Македония үшін тарихи сәт. Ел жаңалықтарына оралсақ, Ақтау қаласының тұрғындары аурухана қалашығындағы жолдың сапасына наразы. Шұрық-тесік жолдар халықтың жеке көліктері мен медициналық мекемелерге жетуіне кедергі келтіруде. Мәселенің мән-жайын тілшіміз анықтады. Ақтаудағы аурухана қалашығына дейінгі жол тақтайдай теп-тегіс, ал қалашыққа кірген бойда ойылған жолға тап боласың. Екі жолдың сапасы жер мен көктей. Өкпе аурулары мен психоневрологиялық диспансер және мәйтхана орналасқан аумақтың жолы мынадай жағдайы мәз емес. Жолдың жағдайын енді көріп тұрсыздар ғой. Ешқандай сын көтермейді. Машинаны құртады әрине. Қатынау өте қиын. Осындай жаңбыр жауған кезде міне қатты-қатты ойылып кеткен. Мына шұқырлар көп болғаннан кейін мынаған келушілерге тұратын арнайы тұрақ жоқ. Жолдың бойына қояды. Кедергі, өте алмайсың.
Мұнда жаяу жүргіншілер жолы жоқ. Бұл дронмен сүрілген бейне жазбалардан анық көрінеді. Жаңбыр жауған күндері ауруханаларға келген тұрғындар мен медицина қызметкерлері жүретін жол болмағандықтан балшыққа батып, су кешуге мәжбүр. Жақында қала әкімдігі аталған аумаққа жаяу жүргіншілер жолын салу үшін қажетті қаржы бөлуге мәслихат депутаттарына ұсыныс жолдапты. Бірінші А шағын ауданында орналасқан аурухана қалашығына осы бергі 5 жылдықта ешқандай жөндеу жұмыстары жүргізілген жоқ. Бүгінгі күні қала әкімдігі тарапынан сметалық құжаттама жасақталынды. Бюджетке қаржы бөлуге ұсыныс жолданды. Одан бөлек 2017 жылы жергілікті бюджеттен шағын ауданның периметрін жаяу жүргіншілер жолдарына жөндеу жұмыстарын жүргізуге қаржы бөлініп, тиісті жұмыстар жүргізілген, жөндеу жұмыстары толықтай жүргізілген болатын. Ал ақша бөлу мәселесі ол ұсыныс жолданды. Ақша бөлінгеннен кейін мемлекеттік сатып алу конкурсы өткізіліп, жеңімпаз анықталғаннан кейін тиісті жұмыстар жүргізіледі. Біз көрсеткен ескі жолдарды жаңалауға шамамен 10 миллионнан астам қаржыға жет. Қаражат мәселесі шешілсе, жолға асфальт төселіп, жек тастары қойылады. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Ақтау, Хабар 24. Жамбыл облысында 40 мыңға жуық оқушының қашықтықтан оқуға мүмкіндігі жоқ. Облыстық білім басқармасының мәліметінше, олардың басым көпшілігі әлеуметтік аз қамтылғандар санатына жатады. Қазір бұл мәселені шешу үшін мектеп балансындағы компьютерлер 11712 оқушыға уақытша берілді. Бұдан бөлек жергілікті бюджет есебінен тағы 2000 компьютер сатып алынған. Жалпы өңірдегі 442 мектептің 243-ы қашықтықтан оқытуға дайын. 129 мектептің оқушылары телеарналар мен радио арқылы еркін формат білім алады. Ал мұғаліммен кері байланыс мобильді қосымшалар арқылы орнатылмақ. Айта кету керек, аймақта мүлдем интернеті жоқ 70 мектеп бар. Бұл білім ошақтарында сабақ дәстүрлі түрде өткізіледі. Оның өзі 2 ауысымнан тұратын болады. Егер 100 балаға дейін болса, 50 бала түске шейін, 50-30 түске дейін болады. Бұның өзінде де біз санитарлық нормалардың барлығын сақтауын талап етеміз. Жаңағы жиі-жиі ылғалды жуу, антисептиктер, маска деген сияқты, және бұл мектептің аумағына бөгде адамдардың кіруіне ешқандай рұқсат етілмейді, шектеу қойылған. Отан алдындағы парызды өтейтін сәт келді. Бұл жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысы Солтүстік Қазақстан облыстық филиалының төрағасы Әкімжан Еркінұлының пікірі. Ол бүгінгідей қиын кезеңде волонтерлер мен біз біргеміз акциясына қатысып, қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қолғабыс етіп жатыр. Және де ол барлық әскери міндеттерді арнаулы жиынға шақыру туралы президенттің жарлығына қолдау білдіріп, жастарды жұдырықта жұмылуға шақырды. Халық қаһарманы Бауыржан Момышұлы атамыз ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жұмылып қызмет етті деп айтып кеткен кезінде, жастар, ер азаматтар жай үйде жатпай, осы елімізге өзінің қол көмектерін беретін сәт туды деген ойдамын. Неге? Себебі әрбір ер азамат осы елімізге борышы өтеу керек. Болашақ біздің қолымызда, сондықтан да қазіргі таңда қиын қыстау кезінде біз көмектесуіміз керек. Ақмола облысының ауылдары соңғы жылдары арзан әрі табиғи отынмен жанатын жылу қазандықтарына көше бастады. Мұндай бастаманы жергілікті шаруалар қолға алған. Олар осылайша бұрын егістік даласында ешкімге керексіз болып жататын зығырдың сабанын кәдеге жаратып отыр. Әрі елді мекенде орталық жылу жүйесіне қосып халықтың алғысына бөленуде. Мәселен, Атбасар ауданының Радионовка ауылындағы осындай қазандық 40 шақты үй мен бірнеше әлеуметтік нысанды жылытады. Шаруашылық басшыларының айтуынша, енді шеткері орналасқан үйлерді де қосу жоспарланып отыр. Жалпы қазір аймақтың әрбір ауданында дәл осындай бірнеше қазандықтар бар. Ал бұл экономикалық және экологиялық тұрғыда өте тиімді, дейді мамандар. Солома, она экологически чистая, получается, топливо. Зығыр сабаны экологиялық таза отын, сондықтан одан зиянды қалдықтар бөлінбейді. Оның үстіне қызуыда көмірден еш кем емес. Ал экономикалық тиімділігін айтатын болсақ, ол өзіміздің егістіктен алынатын болған соң, бізге тегін сөттеуге болады. Ал көмір біз үшін өте қымбатқа шығады. Ойы ойған орыс қызы. Қазақтың ұлттық киімдерінің шебері Виолетта Иванованы таныстары осылай атайды. 15 жыл бұрын өзінің тігін шеберханасын ашып, қазақ халқының киімдеріндегі ойы өрнектерді терең зерттеп жүрген дизайнер алдағы уақытта ұлттық бұйымдарды брендке айналдыруды мақсат етіп отыр. Толығырақ тілші материалында.
Ұлттық нақыштағы киімдер туралы сөз қозғағанда дизайнер Виолетта Иванова ерекше шабыттана кетеді. Себебі бұл тақырыптың тамыры тереңде, тарихы бай дейді ол. Дизайнердің айтуынша, шеберханада тігілген әрбір бұйым уақыт пен ұрпақ сабақтастығынан сыр шертеді. Это очень ответственно. Қазақ халқының әрбір ойына, әрбір тігісіне аса мән беру керек, себебі оның астарында үлкен мән мағына жатыр. Мысалы, ертеректегі бір жамылғы не алашаны алайық. Ондағы ойы өрнекке қарап, сол кезең туралы көп ақпарат алуға болады. Сондықтан ұлттық киім тігу үшін көп оқып үйрену керек, зерттеу қажет. Ұлттық киім тігудің өзі үлкен өнер, дейді Виолетта Иванова. Себебі ондағы әрбір ой өрнектің өз орны мен мәні бар. Мысалы, бас киімге ілінетін ой өрнектерді белден төмен пайдалануға болмайды. Сондықтан өнердің бұл түрін мен ұзақ зерттедім, дейді қолөнер шебері. Мне очень нравится растительная тема. Маған өрнек түріндегі ойлар ұнайды, себебі ол өсудің, гүлдеудің белгісі. Және өрнектің бұл түрі киімде өте әдемі көрінеді. Дизайнердің айтуы бойынша, киімге ою салудың өзі оңай жұмыс емес. Алдымен оны ойып алып, үстінен кестелеп тігіп шығады. Әрине, бұл нағыз көздің майын алатын жұмыс. Сондықтан мұнда матаның да сапалы болғаны аса маңызды, дейді Виолетта Иванова. Сол үшін болар, ол өз шеберханасы маталарды Италия мен Франциядан алдыртады. Әдетте бұл ұжымға шапан тігуге тапсырыс көптеп түседі екен. Ал оны дайындауға 3 айдан жарты жылға дейін уақыт керек. Алуа Махамбет, Анастасия Валикжанина, Валентин Лобанов, хабар 24 Алматыдан. Қар барысы немесе ілбіс Қазақстандағы мысық тұқымдастарға жататын ең раң. Олар әлігінге дейін әле Алатауы мекендейді. Ұлттық қорықтың мамандары бұл жұртқыштың өмірін тіршілігін фототұзақ арқылы анықтайды. Яғни ерте күзде қойылған фотокамералардың суреттерін қазір алу керек. Өйткені табиғатына жасарып, күн мен түн теңеліп жатқанда аюлар да оянып, фототұзақтардың тасталқан шығаруы мүмкін. Мына бір бейнеде тау ешкілері түсіп қалған. Тау ешкі қар барысының негізгі азығы десек, бұл жерде ілбістің бар екеніне мамандар күмән келтірмейді. Зоолог мамандары қыстан кейінгі жолдарды ашып көріп жатыр. Мұндағы іздерге қарап, бұл жерлермен қар барысының балалары жүргенін байқауға болады. Демек, барыс төлдеген. Кішкентай барыстар фототұзақтың қасына келіп, оны зерттеп көрген сыңайлы. Әдетте барыстың балалары фототұзақты искелеп көреді, стелейді. Бірақ бұл фототұзақтардың ең бірінші жауы аюлар. Себебі алып денелі азық іздеген жыртқышаң оны кеміргенде камераны ұстап тұрған белдеулер шыдас бермей үзіліп кетеді. Яғни біз қыс бойы түсірген бейнелерімізді жоғалтып алуымыз мүмкін. Қорық мамандарының жоспары жүзеге асты десек те болады, өйткені олар орнатқан фототұзақтарға аюлар әлі келе қоймапты. Өткен жылы суретке түсіріп алған қар барыстарын мамандар шатаспай танып отыр. Тіпті олардың есімдері бар екен. Мынау Дана есімді қар барысы. Мен оны өткен жылы 10 метр қашықтықтан суретке түсіріп алдым. Ойламаған жерден жүгіріп шыққанда оны суретке тартып үлгердім. Әрине ол керемет сурет болды. Себебі ондай жақын қашықтықтан қар барысын түсірген сурет әлемде жоқ шығар деп ойлаймын. Дана жақында ғана екі мысығын дүниеге әкелген. Әр барыстың өзінің ID коды бар, яғни төлқұжаты десек те болады. Онда әлбіс туралы барлық ақпарат сақталған. Ал енді оның жаңа туған мысықтарды адамдардың бақылауында болады. Себебі жас барыстың жаулары көп. Ең бірінші қауіп қасқырдан төнуі мүмкін. Өйткені жабай мысық көкбөрілердің басты бәсекелесі. Барыс бұл Қазақстанды мекендейтін мысық тұқымдастардың ең ірісі. Бүгінгі күнге дейін Қазақстан аумағында сақталған жалғыз түрі десек те болады. Өткен ғасырда біздің жерімізде жолбарыстар мен гепардтар да болған. Бірақ бұл жыртқыштардың барлығы адам әрекеті нәтижесінде жойылып кетті. Қазір ұлттық қорықта 150-ге жуық қар барысы бар. Олардың барлығы зоологтардың назарында. Жабайы табиғатта жағдай жақсы болса, 6000-нан астам қар барысы тіршілік ете алады екен. Сондықтан осы бір сүйкімді жыртқышты көбейту үшін мамандар аянып қалмаймыз деп отыр. Жандос Айтбайұлы, Гүлбану Жұмабай, хабар 24, Алматыдан. Денсаулық сақтау министрлігі елімізде тағы 6 адамның вирус жұқтырғанын хабарлады. Оның үшеуі Нұр Сұлтанда, екеуі Қызылордада, біреуі Жамбыл облысында тіркелді. Сөйтіп, науқастардың жалпы саны 531-ге жетіп отыр. Сонымен қатар осы уақытқа дейін 5 адам COVID-19-дан көз жұмды. Ал бүгінге дейін ел бойынша қауіпті індеттен 36 адам жазылып шықты. Оның 17-сі Нұр Сұлтанда, 19-ы Алматыда. Италиялық әнші Пупа қиын сәтте қазақстандықтарға қолдау білдірді. Әлемде коронавирус ушығып барады. Осы кезде ең маңызды жайтты ескерсеңіздер деймін. Індетке қарсы шаралар қабылдап жатқан үкімет пен жауапты органдардың ереже талаптарын мұқият орындауға шақырамын. Ғалымдардың ақыл кеңесіне құлақ түрсеңіз ләзім. Барлықтарыңызға ыстық сәлемімді жолдаймын, деді әнші Пупа. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа қосылу болсын.